Елдегі төтенше жағдайға байланысты өңірді енгізілген шектеуге ақтөбеліктердің әрекеті қандай? Бұл жағдайды қадағалауға тәртіп сақшыларымен бірге қоғамдық кеңес өкілдері тартылды. Бақылау жұмысының нәтижесі де жоқ емес. Тұрғындар қандай ереже бұзды? Әріптесім тарқатады. Төтенше жағдайдың бірінші күнінен бастап Нұр Отан партиясы жанындағы арнайы комиссия өкілдері өңірде рейд жүргізді. Комиссия құрамында қоғамдық кеңес өкілдері мен белсенді депутаттар бар. Случай нарушения. Жеке мекемелердің иелері тәртіпті көп ұзады. Азық-түлік сататын орындарда әлі жүйеге келіңкіремейді. Оларға ескерту жасап түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Алдағы уақытта тәртіп қатаңдатылады. Тәртіп ортақ. Соны барлығы түсіну қажет. Барлығына ортақ тәртіпке бағынбаған ақтөбеліктер Қарғалы елді мекенінде орналасқан Солнечный демалыс орнында үйлену тойын өткізген. Сонымен қатар партиялықтар мұндай тойдың Өрлеу ауылында да өткізілгенін айтады. Екі тойдуманың иелеріне айыппұл салынған. Кроме того, что понесли наказание. Тәртіп бұзғандарға айыппұл ретінде әкімшілік жаза қолданылады. Той иелерімен қатар мейрамхана өкілдері де жауапқа тартылады. Көбісі ақпараты дұрыс алмағандығын алға тартады. Бүгінгі күнге дейін облыста төтенше жағдай режимін бұзудың 87 фактісі тіркелді. Тәртіпке бағынбағандардың дені дәмхана мен азық-түлік дүкендерінің иесі. Олар жұмыс уақытына қойған шектеуге құлақ аспағандар. Гүлнара Жолжанова, Владимир Федотов, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.